Қарағанды облысы қызыл аймаққа өтіп, 17-ші қаңтардан бастап бір қатар шектеу шаралары енгізіледі. Атап айтсақ, оқушылар саны 600-ден асатын қала және аудан орталығындағы мектептер онлайн режимге көшеді, діни рәсімдер жұма намазын өткізуге тыйым салынады. Ал мемлекеттік қызметкерлердің кемі 70%-ы қашықтан жұмыс істейді. Қарағанды облысында тек өткен тәулікте коронавирусты 820 адам жұқтырған. Оның ішінде симптомдары бар науқастар 80%-тен астам, симптомсыз вирус тасымалдаушылар 19%-тен асады. Індеттің асқынуы салдарынан кей сынып оқушылары тағы да телефонға телміруге мәжбүр болады. Штаттық форматта оқитын бірінші, екінші сыныптарды қоспағанда 600 және одан да көп оқушымен қала мектептері және аудан орталықтары мектептерінде қашықтықтан оқыту форматына, жоғары оқу орындары мен колледждерде аралас форматта оқу, яғни барлық дәрістерді икемді кесте бойынша онлайн өткізу, практикалық, зертханалық, семинарлық сабақтар штаттық форматта. Бұдан бөлік, тіршілікті қамтамасыз ету жұмысынан өзге вакцина салған салмағанына қарамай, әкімдік ұлттық компания өкілдеріне жұмысшылардың 70%-ын қашықтықтан қызмет етуге жіберу ұсынылып отыр. Санитарлар індеттің асқынуына адамдардың көп топтасуы себеп болған деп есептейді. Новый штамм омикрон. Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында омикрон штаммы лабораториялық тұрғыда анықталды, ал біздің облыс транзиттік болып есептеледі. Сондықтан да ол індеттің күрт асқынуына бірден бір әсер етті. Бұдан бөлек, өткен мереке күндері адамдар көптеп топтасып жүрген. Екі апта инкубациялық мерзім өтіп, енді ол да өз салдарын көрсетіп жатыр. Енді омикрон келсе, медициналық қызметке тағы жүктеме түсуі мүмкін. Сонымен қатар, қаңтардың 17-сінен бастап сауда ойын-сауық орталықтары, фитнес және қоғамдық моншасында ортаға тек қана ашық қосымшасы бойынша жасыл статусты жандарға ғана кіруге рұқсат беріледі. Бұдан бөлек тіпті ашық аспан астында да діни рәсімдер, семинарлар, көрмелер мен форумдар өткізуге тыйым салынды. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайран Ақымбаев, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24.